Жолаушылар тасымалын басқару пәнінен Данияров атындағы өнеркәсіптік көлік кафедрасының аға оқытушысы Исина Ботагөз Малғаждарова. Көлікті пайдалану және жүк қозғалысымен тасымалдауды ұйымдастыру мамандықтарына арналған. Жолаушылар тасымалын басқару пәні бойынша дәрістер жинағын ұсынамыз. Жолаушылар тасымалының мақсаттары мен мәні. Жоспар. Жолаушылар тасымалының жоспары. Жолаушыларды тасымалдау көлемін анықтау. Жолаушылар тасымалының көрсеткіштері. Жолаушылар тасымалы жоспарлау мен ұйымдастырудың міндетті елді мекендердің жүріс-тұрысын қажет ететін өтеу үшін және оларға вокзалдар мен пойыздарда жоғарғы мәдениетте қызмет көрсету. Жолаушылар тасымалының жоспары келешекке және 90-ға және 1 жылға жасалады. Теміржол көлігі мен жолаушылар тасымалы 83 маршрут бойынша жүргізіледі. Соның ішінде 12 халықаралық маршрут және 50 облысаралық маршруттар республикалық бюджеттен бөлінетін қалааралық қатынаста 21 маршрут бар. Қазіргі уақыттағы 7 жолаушылар тасымалының ұйымдары бар, 7 жолаушылар тасымалы ұйымдары бар. Соның ішінде 2 компания, жолаушылар тасымалы ашық қоғамы және қалааралық тасымал ашық қоғамы, Қазақстан темір жолының ұлттық компаниясының және 5 жеке тасымалдаушылар облысаралық қатынаста жүргізіледі. Жолаушылар тасымалында 2000 жылжымалы құрам бар, 300-ге жуық темір жол билет кассалары бар, онда 16 мың жұмыскер қызмет атқарады. 2008 жылғы жолаушылар ағыны 14,7 миллиард жолаушыны километрді құрап, 3%-ке өскен. Сондықтан жолаушылар ағынының өсуіне байланысты жылжымалы құрамның жетіспеуі байқалады. Соңғы жылдары жолаушылар тасымалы 40%-ке өсті. Келешекке жоспарланған өткен жылдағы тасымалдаудың есебіне елді мекендердің дамуына, қала мен темір жолдардың салынуына, курорттар мен демалыс үйлерінің көбеюіне, бау-бақша мен саяжай ұжымдарының дамуына қарай жолаушылар тасымалы километр мөлшерінде жолаушыларды тасымалдау көлемі анықталады. Бұл жерде жолаушыларды, оқушыларды, туристерді тасымалдау факторлары ескеріледі. Жолаушылар пойыздары былай бөлінеді. 700 километрден асатын қашықтықтарда жүретін пойыздар алыс сапарлық дейді. 700 километрге дейінгі жергілікті, 150 километрге дейін жүретін пойыздарды қала маңдық деп атайды. Пойыз деп салмағы мен ұзындығы темір жол талаптарына сәйкес келетін бір немесе бірнеше қосылған локомотивтерден немесе вагондардан құралған аз бөліктердегі жолаушы және жүк паркіндегі вагондардан құрастырылатын жүк жолаушы пойыздарын айтады. Жолаушылар тасымалының жоспары жүкті тасымалдауға қарағанда қиын үрдіс болып табылады. Алыс және аймақтық жолаушылар тасымалы. Жолаушылар тасымалы келесі факторларға байланысты тоқтатылады. Аймақтық, экономикалық даму, халықтың тұрмыстық жағдайы, тығыздығы, мәдени жағдайы және демалу орталығының дамуы, көліктің технологиялық құралдары, жаңа темір жол құру және салу, басқа да көлік түрлерін дамыту. Сандық сапалық экономикалық көрсеткіштер жолаушылар тасымалын сипаттайды. Сандық көрсеткіштер тасымалданған жолаушылар саны, жолаушылар қайтымдылығы, жылжымалы құрамның жұмысы, жолаушылар ағымының орташа тығыздығы болып бөлінеді. Жолаушылардың орын километрі,
поезд құрамындағы вагонның орташа саны, поездардың орташа жүру қашықтығы формулада көрсетілген. Сапалық көрсеткіштер пайдаланылатын парк, орташа, тәуліктіле жүрілген жол. Бұл көрсеткіштер жолаушылар құрылымын жоспарлап, сипаттайды. Қалааралық қатынаста тасымалданатын жолаушылар санын, темір жол көлігімен тасымалданатын жалпы жолаушылардың санына бөледі. Орташа халықтың саны келесі формуламен анықталынады. Құрамның сыйымдылығының пайдалану коэффициенті келесі формуламен анықталынады. Орташа маршруттық жылдамдық келесі формуламен анықталынады. Жолаушы поездының қозғалысының техникалық жылдамдығы келесі формуламен анықталынады. Оны километр сағатпен өлшейді. Жолаушылар поезды қозғалысының телімдік жылдамдығы келесі формуламен анықталынады. Оны километр сағатпен өлшейді. Экономикалық көрсеткіштер жолаушыларды тасымалдау құны, жолаушыларды тасымалдағандағы темір жолдың жұмсайтын шығыны, 10 жолаушы километр тасымалдағандағы жүрелетін шығын. Түсетін пайдасы жалпы түскен табыста тасымалданған жолаушылардың барлық жолаушы километріне бөліп, 10-ға көбейткенінен шығатын табыс. Жолаушыларды тасымалдаудағы табыс, жолаушылардың тасымалдауға кететін шығынның асып кетуі, жолаушыларды жүкті поштаны тасымалдағанда басқа жергілікті кірістерде ескерледі. Комиссиялық жинау, жолаушылардың жүру құжаттарын дайындау, сақтау, қоймаларында қол жүгін сақтау, жүк тасымалдаушылардың ақылары алынады. Жолаушыларды тасымалдаудың рентабелдігі негізінен кәсіпорын пайдасы мен айналымдағы құрылғылар жатқызылады. Ол пайызбен өлшенеді. Жолаушыларды тасымалдағандағы қызмет көрсетушілердің еңбек өнімділігі штат бойынша бір жұмыскерге келетін жолаушы километр есептелінеді. Темір жол көлігінің дамуындағы қоғамның әсер ететін ролі. Темір жол көлігімен тасымалдаудың артықшылықтары мынадай факторларда көрінеді. Қозғалысының қауіпсіздігі мен сенімділігі, тасымалдау қабілетінің көптігі, теміржол көлігіндегі тасымалдаудың ең аз құны, 700 километрге дейінгі қашықтықта жолаушыларды жылдам жеткізу, поездың жылдамдығын 120 километрден 160 километр сағатқа дейін өсіру, айналаны қоршаған ортаға зиянын тигізбеу, тасымалдауды автоматтандыру, кез келген энергия түрін қолдану, қызмет көрсету мен жайлылықтың шегіне жеткізу қарастырылады. Өздігінен қызмет көрсететін транзакциялық терминал онлайн режимінде билет сатуға арналған құрылғы. Электронды билет рәсімдеу технологиясын қолданатын тұлғалардың барлығы оны тікелей өзіне өзі қызмет көрсету режимінде пайдалана алады. Бұл құрылғының алыстағы және қала маңындағы бағыттарға қатынайтын пойыздарға жол жүру билеттерін сатуға арналған. Келтірілген темір жол көлігінің артықшылықтары тасымалдаудың тұрақтылығы, және басқа да көлік түрлерімен өзара қарым-қатынасын тасымалдау үрдісіне тиімді болып саналады. Яғни, поездар жүрісінің кестесімен автобустың, ұшақтың, автовокзал және қонақ үйлердің, сауда орындарының, байланыс түрлерінің, мейрамхана, банктердің, бизнес орталықтардың орналасуына байланысты болады. Темір жол көлігіндегі жолаушыларды тасымалдауды жетілдіру, халықтың жағдайына жақсарту,
ғылым мен техниканы дамыту, Европа елдеріндегі жоғары жылдамдықты темір жол желісін ендіру, тасымалдау қабілеттілігін арттырады. Қазақстанның көлік жүйесіндегі темір жол көлік басты рол алады. Оны жүзеге асыру жолаушылар мен жүк тасымалдаудағы төмен тариф деңгейі бұл салаға деген тұтынушылардың сұранысын арттырады. Қазақстанның қазіргі көлік желісі 14,5 мың километрді құрайды. Еліміздегі ірі темір жол құрылысы Совет одағының кезіндегі алғашқы Қазақстандағы темір жол желісінің мериалды және ендік бағыттағы бірнеше ірі магистральдарын құрады. Мериалды бағыттағы магистральдарға трансқазақстандық, ал ендік бағыттағы магистральға жол көлігінің ролі бірнеше жағдайлармен анықталады. Темір жолының негізгі тасымалданатын өнімдері астық, көмір, мұнай, минералды тыңайтқыштар және тағы да басқалар жатады. Ал бұл өнімдерде басқа транспорт түрлерімен Қазақстанның географиялық жағдайы, территорияның кеңдігі, жүк тасымалдау қашықтығының контингентінде орналаса отырып, жоғарғы транзиттік потенциалға ие болады. Мұнда темір жол көлігі шет көлік түрлерінің ішінде темір жол көлігінің жүк айналымы 60-тан астам түрін қамтиды. Өнім мен Қазақстанның республикалық жалпы мемлекеттік табыс көлеміндегі темір жол көлігінің үлесі үлкен. Басқару, жол көлік басқару коммуникациясының кешендегі мемлекеттік басқарудан негізгі бөліміне кіреді. Мысалы, үлкен жылдамдықтағы темір жол магистральдары АқШ-та, Австралияда, Оңтүстік Кореяда, Жапонияда және тағы басқа мемлекеттерде жақсы дамыған. Қазақстандағы ең үлкен жылдамдықтағы темір жол магистралі Алматы-Астана бағыты бойынша. Мемлекеттің дамуы арқылы халыққа қызмет көрсету деңгейінің өсуі және үлкен жылдамдықта көлік түрлеріне мүмкіндік жасау алға қойылған мақсатында деп білеміз. Темір жол көлігінде жолаушыларды тасымалдаудың ең басты мақсаты халықтың қажеттілігін қанағаттандыра отырып, еңбек өнімділігін арттыра отырып, тасымалдау құнын төмендету. Темір жол бөлімшелерінің жұмысын жақсарту арқылы кірістерін жақсарта аламыз. Темір жол көлігінің негізгі басты бағыттары жүріс жылдамдығын өсіру, техникалық жағдайына байланысты пойыздардың станцияда тұру уақытын азайту, жүк және пошталарда тиеп түсіру уақытын азайту, жолаушыларды мініп түсіру уақытын және басқа да көлік түріне ауысып мінбеуіне мүмкіндік жасау. Пойыздар жүрісінің кестесімен келісе отырып, басқа да көлік түрлерімен вагондарды ағыту, жолаушыларды ауыстырып отырғызу, жолда жүру уақытын азайтады. Пойыздағы және вокзалдағы қызмет көрсетуді жалғастыру, жылжымалы құрамды тиімді пайдалану болып табылады. Жүк пойыздар мен жолаушылар пойыздарының бір-біріне сәйкестігі мына суреттен көруге болады. Жолаушылар станцияларының түрлері, станциялар дегеніміз темір жолдың тұтынушылармен тікелей байланыста жүзеге асыратын аса маңызды өндірістік шаруашылық бірліктері. Жолаушылар мен жолаушылар пойызына қажетті қызмет көрсетумен айналысатын станциялар жолаушылар станцияларына жатқызылады. Оларда жолаушылар пойыздарының құрамдары мен жүргізілетін операциялары жолаушыларды отырғызу, түсіру, теңдеме жүктер мен қол жүктерін қабылдау және беру, жол жүру билеттерін сату, пошта операциялары атқарады. Жолаушылар станциялары негізінен транзиттік, жергілікті және қалааралық жолаушылар қозғалысы қарқынды тұрғынымен көп мекендерде салынып, жолаушы тасымалына қызмет көрсетуге арналған. Жолаушылар станциясында қабылдап жөнелту жолдары болады. Суретте көріп отқандай А суреті, мысалы, өтпелі станция болатын болса, оның 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші, 6-ші, 8-ші пойыздарды қабылдап жөнелту жолдары болып табылады. 5-ші жүріс жолы, 3-ші, 9-ші транзиттік пойыздар өткізетін жол болып табылады. 10-ші, 11-ші жолдар локомотив тұратын тұйық жол. 12-ші, 20-ші жолдар ағытылған вагондар тұратын жол. Келесі үзіксіздікпен көрсетілген жүк пойыздарын өткізуге арналған жол. Б суретінде тұйықталған станция көрсетілген. Яғни, 1-ші, 2-ші және 6-ші, 9-ші пойыздарды қабылдап жөнелту жолдары. 10-ші тартым жолы, 11-ші, 12-ші ағытылған вагондар тұратын жол. Үзіксіздікпен көрсетілген жолаушылардың техникалық станциясын жөнелтуге айналып өту үшін берілген.
Жолаушылардың техникалық станциясы келесі суреттен көруге болады. Қаларалық құрамдардың паркте тұруы, жүк және пошта құрылғысы, жаяу жүргіншілердің өткелі, локомотив шаруашылығы, метро көрсетілген. Телімдік және сұрыптау станциялары атқаратын қызметтеріне және жұмыс сипаттарына байланысты техникалық станция деп аталады. Станцияларда поездарды қабылдауға және өңдеуге арналған жолдар мен парктер, парк деп қызметті бір атқаратын жолдар жиынтығын айтамыз. Мысалы, қабылдап жөнелту паркі, сұрыптау паркі болып бөлінеді. Құрамаларды сұрыптауға арналған арнайы құрылғылар, тартым жолдар, дөңестер болады. Әртүрлі станцияларда келу, сұрыптау және жөнелту парктерінің өзара орналасу түрлері бар. Олар тізбектемелі парк, поездардың жүріс бағыты бойынша парктердің бір-бірінен кейін, бірінен бірі тізбектеліп орналасуын айтады. Параллельді парк өзара қапталдасып параллельді орналасуы, біріктірілген тізбекті және жартылай параллельді орналасуы. Әртүрлі операцияларды орындау үшін станцияларда айлалық жабдықтар, тиеп түсіру механизмдері және қажетті жабдықтарды қолданады. Станция жұмысының Қазақстан теміржол ұлттық компаниясының ашық қоғама бекітілген теміржол станциялар туралы ережелер арқылы реттейді. Бұл ереже станцияның өндірістік қызметін ұйымдастыру тәртібі мен міндеттерін, станцияның құрылғыларды материалдық техникалық қамтамасыз ету тәртібін және қаржылық қызметін, сонымен қатар станция бастығының міндеттеріне жауапкершілігін және құқығын анықтайды. Станция Қазақстан Республикасының теміржол жарғысының жүктерді тасымалдау ережелеріне және қолданыстағы теміржол тарифіне сәйкес жүктілік және коммерциялық операциялардың орындалуын қамтамасыз етуге міндетті. Жолаушылар тасымалын ұйымдастыру, компания вокзал сервис, қала маңындағы тасымал, лизингтік жолаушылар вагон компаниясы, акционерлік қоғамының бірден бір акционері және жолаушылар тасымалын басқарудың жедел технологиялық орталығының жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бірден бір құрылтайшысы. Сондай ақ Алматы вагон жөндеу зауыты акционерлік қоғамының 7% акциясының иеленушісі болып табылады. Жолаушылар тасымалын қайта құрылымдау барысында жолаушылар тасымалының ашық қоғамында 100%-тің қатысуымен Алматы вагон жөндеу зауыты, вокзал сервис, қала маңындағы жүк тасымалы, лизингтік жолаушылар вагон компаниясы, вагон сервис, Жолсерік Алматы жауапкершілігі шектеулі серіктестік, жолаушылар тасымалын басқарудың жедел технологиялық орталығы жауапкершілігі шектеулі серіктестік құру бойынша мынандай қызмет атқарады. Бірінші, ашық қоғам қала маңындағы тасымал, жолаушылардың ішкі және ауданаралық қатынастарда тасымалдау. Екінші, лизингтік жолаушылардың вагон компаниясындағы жолаушылар вагондарын жалға беру арқылы тасымалдау. Екінші, вокзал сервис вокзал, шаруашылығын жүргізу, вокзалдарға қызмет көрсетуді ұйымдастыру, халықтық анықтама ақпараттармен қамтамасыз ету. Үшінші, вагон сервис, жолаушылар вагондарының техникалық қызмет көрсету және тексеру, вагондарды сумен және көмірмен жабдықтау. Қазақстан теміржол ұлттық компаниясының экспресс 3 жолаушыларды тасымалдау автоматты басқару жүйесін көруге болады. Бірінші, жергілікті мемлекет ішіндегі мемлекетаралық ТМД және Балтика елдерінде сонымен бірге халықаралық хабарлама сапарын дайындайды. Екінші, мәтіндік ақпараттарды жол және тасымалдау құжаттарын мемлекет ішіндегі хабарламасында мемлекеттік тілде хабарлауы. Үшінші, билет шығаратын құрылғылар мен жол тасымалдау құжаттарын Қазақстан Республикасының теміржол пайдалану бланктеріне басу. Төртінші, облыс бойынша тарифтік өзгеруін есепке ала отырып, қалааралық хабарламаның жол құжаттарының дайындығы, жол құжаттары. Бесінші, ережелер мен келісімдерге сәйкес жолаушыларға орындарын резервке сақтау. Алтыншы, пайдаланылмаған және бүлінбеген жол құжаттарын жою. Жетінші, мерзімінен бұрын брон жасау. Сегізінші, поездардың жүру барысында орын нөмірін көрсетумен сату. Тоғызыншы, кассирлер жұмысына есеп және бақылау. Оныншы, экспресс аймақтық жүйелермен өзара байланыс. Онбірінші, орындарды сату есебі. 12-ші жоспардан тыс топтар сапарына орындарды брондау. 13-ші жоспар және жоспардан тыс сапар бойынша жол құжаттарын дайындау. 14-ші топтарды отырғызу туралы есеп беру. 15-ші
топтық арыздарды орындау туралы анықтамалық ақпараттарды қалыптастыру және беру. 16-шы жол құжаттарын қайта дайындау. Бұған ИКАСИС жүйесі жатады. ИКАСИС, яғни жолаушылар тасымалын автоматты жүйеде басқарудың ақпараттық анықтамаларының жүйелері. Барлық темір жол қатынасындағы жолаушыларға қызмет көрсетуде қарастырылады. ИКАСИС кассалық ақпараттарды сақтау және сипаттау. Мемлекеттік және мемлекет аралық хабарламада ақпараттық қызмет көрсету. Барлық анықтамалық ақпараттарды экранға беру. ИСУБР жүйесі жолаушылар тасымалын автоматты жүйеде басқару, жүк жұмысын ұйымдастыру, жүктерді тіркеу және дайындау, тиеу, түсіру, жүктерді іздеу басқарудың ішкі жүйесі болып табылады. Бірінші багаждық және жүк багажы мен құжаттарды тасымалдау поштасы, соның ішінде сақтау камераларын жалға алынған қозғалысын дайындау. Екінші багаждық жөнелту және жүк багажы мен поштаны жөндеу есебі. Үшінші талаптарды іздеу. ЕФИС жүйесі. Бұл, яғни жолаушылар тасымалын автоматты жүйеде басқаруды қаржылық және статистикалық есебі және жолаушылар тасымалына өзара есептесу жүйесі қарастырылады. Мұндағы бірінші қала сыртындағы және алыс хабарламадан жолаушылар тасымалын сонымен бірге багаж, жүк багажынан түскен кірістердің қаржы есебі. Екінші жолаушылар багаж және жүк багажы пошталарына тасымалдау бойынша есептеу. Үшінші мемлекет аралық хабарламадағы жолаушылар багаж және жүк багажы мен пошталарды тасымалдау бойынша есеп беру. Төртінші халықаралық жолаушыларды тасымалдауға сәйкес басқа қалалармен өзара есеп айырысуға арналған. Бесінші багаж және жүк багаждарын басқа жүк жолдарымен халықаралық байланыста есеп айырысуға арналған. Алтыншы математикалық есеп бланкі. Архив тіркеудің ішкі жүйесі болып табылады. Бұндағы бірінші сатылған жол тасымалдау және қосымша құжаттар бойынша архив жүргізу, екінші жүйемен өндірілген транзакция тіркеу, үшінші сервистің ішкі жүйесі, жолаушылар вагондарын паркін басқарудың ішкі жүйесі, бірінші жолаушылар вагондарын паркінің динамикалық моделін құру және енгізу, екінші вагон паркіндегі статистикалық есептеменің стандарттық формаларын беру, үшінші жолаушылар паркінің вагондар туралы ақпараттық анықтама жүйесі, төртінші автоматтандырылған жолаушылар вагоны мен барлық жөндеу түрлерінің жоспарын құру және оның орындалуын қадағалау, бесінші вагондарды пайдалану күйіне автоматтандырылған және қорытындылау, алтыншы жолаушыларды вагон шаруашылығы бойынша жол және бұлтарыстық жұмыстарын ақау болуын есептесу, жетінші вагондық депоны басқару бойынша автоматтандырылған жұмыс, сегізінші қашықтық бойынша вагондарды жөндеуді жоспарлау, тоғызыншы вагонды жөндеудің болашақ жоспары. Жолаушы қала маңындағы қатынас пойыздарын қоспағанда жол жүру құжатын билет сатып алғаннан кезде пойызға отырғызу кезінде жол бойындағы жол жүру құжатын тексерген кезде жеке басын куәландыратын құжаттарын көрсетуге тиіс. Жолаушылар тасымалы ашық қоғамы батыс, солтүстік, ПЛВК, қалааралық тасымалдау, оңтүстік вагон сервис және экспресс болып бөлінеді. Қаламаңдық қатынастағы телімде абонементтік билеттер мен билеттерді жекелеген сатылу жайында есептік берілгендерді белгіленген тәртіп бойынша өңдеп қаламаңдық жолаушы ағындарын корреспонденциясымен анықтайды. Қаламаңындағы қатынастағы тасымалдаушылардың есеп жүргізу жүйесі бар болғанымен есеп жүргізудің ең алғашқы қайнар көзіне келесі құжаттар жатады. Жергілікті және қаламаңдық қатынастағы сатылған жолаушылар билеттерінің саны, көрсетілген есеп қағазы форма ФО1, абонементтік билеттердің сатылуы туралы есеп қағазы форма ФО1АБ түрінде көрсетіледі. Жолаушылар вагондарының паркі Қытай Халық Республикасында құрастырылған жолаушылар вагондары 2006 жылғы суретте көрсетілген. Қытай Халық Республикасында құрастырылған пласткартты вагон жататын орындары орналасқан схемасы келесі суреттен көруге болады. Қытай Халық Республикасында құрастырылған 4 орынды купелік вагон жататын орындары мен орналасу схемасын суреттен көруге болады. Қытай Халық Республикасында құрастырылған 2 орынды купелік СВ вагоны жатын орындарының орналасу схемасын келесі суреттен көруге болады. Назарларыңызға рахмет, дәрісті тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.